Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Мистер Қазақ, достар. Бүгін біз, достар, Free Fire ойнайтын боламыз. Иә, достар, менің аккаунтыма бан беріп тастады. Неліктен десеңіздер, мен замена файл жазған едім, содан маған бан беріп тастады, достар. Енді мен білмедім енді одан мен бан беретінін. Солай, достар, енді мен жаңа аккаунт аштым. Бұл жаңа аккаунт дегенде, бұл жаңа аккаунт емес, бұл менің бұрынғы, бұрынғы деппін ғой, бұл менің ағамның аккаунты. Ағам аккаунт деппін ғой, короче, достар, өзім ашқан аккаунт, әдейі ашып қойғанмын, аккаунтым жоғалса, осыны ойнаймын деп, достар. Солай, достар, бұл Гостың аккаунты, достар, білмесеңіздер, мен Қасиет деген аккаунтты жоғалтып алдым. Солай, достар, мен замена файл негізі оны, ол негізі оған негізі бан береді, оны істеген адамдарға, қолданған адамдарға. Білмеймін, мен бан бере ма, бан бермей ма, бірақ маған енді берді бан, достар. Мен негізі, мен оны ағам айтқан маған, соны жасай деп, достар. Сосын мен оның айтқанына сеніп, достар, мен жаздым. Сосын барып маған бір күннен соң бан беріп тастады, достар. Мен білмедім ол не болатынын. Енді мен осы жаңа аккаунтпен ойнайтын боламыз. Енді біз, міне, менде Майсл деген осы аккаунт. Солай, достар, 12-уровень, достар. Солай, бұл бот аккаунт, бот аккаунт демей ақ қояйын енді, осындай аккаунт, достар. Міне, сіздерге толықтай көрсете аламын даже, достар. Міне, міне, менің аккаунтымдағы скиндар, достар. Енді, в принципе, енді ана менің екінші аккаунтымда енді ондай қатты мықты емес енді, достар. Просто енді білмеймін, ал, достар, просто анада мықты мықты заттар бар еді да, достар. Негізі мен сол аккаунтты бан, сол аккаунтқа енді бан беріп тастады. Сіздерге мен қазір көрсете аламын даже ол аккаунтты, ол аккаунтқа қазір көрсете аламын. Қасиет, достар, Қасиет деп жазамыз, сосын қасына мынандай, так, қандай еді, достар? Достар, кім баннан шығара алады, маған жазыңыздар. Ойбай, Қасиет деп жазып ойнап жатыр, достар. Короче, кім баннан шығара алады, сол, достар, менің комментарияма жазыңдар, достар, мен оны тыңдаймын. Так что маған қандай еді менің аккаунтымның аты? Солай, достар, мен бан берді деп ойламадым, просто әшейін жаза салғанмын ғой, қызық болсын деп, ағам айтқан тыңдап. Қандай еді менің аккаунтымның аты? Ол еще ВК аккаунт, достар, білсеңіздер сіздер. Солай, қандай еді, достар, мен ұмытып қалдым. Мынандай ма еді? Жоқ, бұндай емес. Білмей жатырмын, осыны сияқты, походу. А, жоқ, қойшы, достар, келесі видеода сіздерге менің өзім аккаунтымды көрсетемін. Ал бүгін біз, ой, жоқ, жоқ, достар, мен білем, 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 қазір, қазір, қазір білем, мен бұны білем, білем, есіме түсіп кетті. Ай, ой, бля, достар. Короче, достар, бүгін біз не ойнайтынымызды айтайын ба, достар? Бүгін біз өйтіп отряд ойнайтын боламыз, иә. Мынада ранг ашылмаған әлі. Ашылған ба? Ебой, достар, бүгін біз, достар, ранг отряд ойнайтын боламыз. Ал ендеше біз кеттік. Блин, негізі менің аккаунтыма бан бергені жаман болды, достар. Ол аккаунтты мен қиналып ойнадым. Қиналып, қиналып деген, қиналып емес, сол, достар, даже мен айта алмаймын. Ол аккаунт, ол аккаунт енді кәдімгі. Так, достар, енді сол, достар, енді ол аккаунт енді қатты мықты емес, достар. Зат, достар, менде оның на настройкасы қалып қойды, достар. Гост аккаунттарда қалады, білмесеңіздер. Мен мына аккаунтқа да донат етемін скоро, білмеймін мен, бір айдан кейін ба, достар. Менің туған күнім 3 күннен соң, так что, достар, сол менің туған күнім үшін лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіз, достар. Осы видеоға давай 5000, осы видеоны достарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар. Ол сіздің де достарыңыз менің арнама тіркеліп кетсін. Так, мына алып. Ёлки-палки. Өлтіре алмадым ана адамды. Читер дейді ғой, читер. Өтірік соқпа, читер болса, бәрін атпайсыздар. Өлтірмейсің. Ай, блядь. Кет нафиг. Кет нафиг, достар. Ёпты. Достар, мынада мынандай рубашка бар. Бұл рубашка негізі мықты рубашка. Бұрында маған, ой, бұрында деп ғой. Бұрында осы аккаунттан мен, достар, мен не айтып жатырмын вообще? Мен, короче, осы рубашканы алғанмын. Қалай алғанымды өзім білмеймін. Інім ойнаған бұл аккаунтта. Достар. Мен негізі ана күшті аккаунт еді, достар. Менің өзімнің деген аккаунтым. Кім біледі, достар, бана шығаруды, маған көмектесіп жіберіңіздер, достар. Әйтпесе, достар, мен мына қайтадан бастағым келмейді бәрінен. Бірақ мен ешкім қарамайды ғой. Все равно, достар, лайк та жоқ, подписка жоқ. Өйткені ютубыңды қуып кеттім да, достар, ойнап айтсам. Сіздер мені қарамасаңыздар да, мен тырысып видео түсіремін ғой, достар. Мен ютубта тастамаймын. Тастасам да, мен қайтадан жалғастырамын оны. Бәрібір де, достар, мен ютубта тастамаймын, достар. Солай, достар. Қанша жерден маған, менің осы ютубыма бан берсін, мен бірақ ютубта тастаған, мен ютуб енді білмеймін, мен все равно мен тастамаймын деп айта алмаймын. Кейде тастап кетуім мүмкінмін. Достар, бір қалыпты қала бермейді ғой адам. Солай, достар, мен сіздерге бастап кетемін. Мынаның аты Майсыл, атын өзгерту керек, Майсыл емес. Достар, мен өзім атымды енді Қасиет деп қоймаймын, достар. Мен вообще қытайша ат қойып тастаймын, достар, әйтпесе маған Қасиет деп ат тұрған біртүрлі, достар. Әйтпесе Қасиет, Қасиет біртүрлі ғой, достар. Өзің еще ол қазақша әріппен, кішкене енді орысша әріппен болса болады енді. Короче, достар, ойнайықшы, давай. Ат неғып ат туралы айтып кет. Так, дига. Давай, қыр, читер, қырсайшы. Сен читерсің ғой. Читер болсаң, давай қыр. Так. О, адам тұр ана жерде. Ёпта, зажимщик, мен ататын едім ғой оған. Так, адам бар екен. Достар, сосын менен көп сұрап жатыр, неғып видео шықпай жатыр деп. Достар, мен негізі видеоны енді көп көп шығарамын. Көп шығарамын деп қуып кеттім, достар. Соңғы кездері мен қуып кеттім ше. Біртүрлі неғып видео көп шықпай жатыр дейді. Мен соған айтарым видео, достар, мен видеоны негізі шығарамын ғой бір күннен соң или 2 күннен соң. Сіздер неғып маған ютубта деп жазып жатсыздар, достар, мен соны түсінбедім. Мен күнде видео шығаруға тырыспаймын, тырыспаймын, достар, өйткені менде сабақ бар, солай солай сабақ, сосын мына менің ойнап жатқан телефонымда ескі, достар, сондықтан еще бұның зарядтайтын жері құрылған, достар. Сондықтан мен өйтіп жай зарядтайды, сондықтан мен, достар, көп не істеуге менің ондай уақытым жоқ, шынымды айтсам. Солай, достар, мен енді тырысамын, достар. Может, мен видео көп шығаруға не шабытым жетпейді, короче, достар. Енді жетеді негізі, достар. Просто ана мен телефонымның зарядтайтын жері, соны мен соны жөнделсе жөнделсе құрсын болып ойынға кірісейікші. Не айтып жатырмын вообще? Сіздер түсініп жатсыздар ма? Мен өзім түсініп жатқан жоқпын, өзім не айтып жатқанымды. Так, не адам тұр ғой. Мына читер, не неғып сен жатып қалдың? Сен читерсің ғой. Неғып сен жатып қалдың? Ебать, айтып. Еба, достар, оттяжкамен өлтіргенсің ғой. Ебать. Достар, негізі, в принципе, бұл аккаунтта жақсы негізі. Жақсы. Жақсы. Короче, достар, жақсы, достар, бұл аккаунтта негізі. Просто ана аккаунт енді қалай айтсам болады екен, енді мен ана аккаунтпен көп ойнағансың, енді сондай болады енді, бүйтіп қимайсың да сол аккаунтты. Короче, өздерің аккаунттарыңа бан береді ғой, иә. Сол кезде енді өздерің де енді ойлайтын шығарсыздар, не істейтін шығарсыңдар. Короче, блин, не айтып жатырмын, құрысын, болды, айтпаймын. Ештеңке болды ма? Болды, короче, ештеңе айтпайын деп құрып кетсем ба. Так, достар, мынау боттар сияқты, менің білуімше, солай. Так, сосын, достар, бізде новый комната шығыпты. Ол қандай комната десеңіздер, қызыл комната, короче, комната солай. Е, мына жақта бәрі тұр ғой. Ебать, е, сен неғып қойдың, тупой? Жынды құтқарып алды ғой ананы. Ой, бля, осындай да адам болады екен ғой. Тупой, блин. Е, мына жаққа кіруге болады. Ой, бля, е, бері келе, бері келе, е, бері келе. Қай жерде тұр мына жмот? Так, достар, сосын, достар, не істеп жатыр көп адам, мені не істеп жатыр, не, бізге, достар, менен бүйтіп сұрап жатыр: «Ассасин уже түсірмей ақ қойшы, қызық емес», — деп. Достар, мен негізі ол Ассасин негізі қызық ойын, бірақ сіздер неғып бүйтіп жатқандарыңызды мен түсінбедім, достар. Негізі Ассасин негізі ол хит ойын болған баяғыда. Так, шығыңдаршы, шығыңдаршы, тупойлар. Солай, достар, енді мен Ассасин түсіремін ба, түсірмеймін ба, оны білмеймін, оны сіздер шешесіздер. Білмеймін енді, может, түсіремін. Мен бүгін бәрі просмотр, лайк, лайкқа қарайды. Так что енді мен просмотр аз болса да, мен енді түсіре беремін деп айта алмаймын. Мүмкін, бір екі үш бөлімнен оны, Ассасинді аяқтайтын шығармын. Может, қайдан білемін, аяқтамаймын. Сол басыма сондай ойлар келеді. Так, достар, енді бүгін біз ранг отряд ойнайтын боламыз. Енді ранг отрядта енді адамдар боттар негізі, бюджет ойнағанда. Так, біз, ебать, бізге алмазный не берді? Ебать. Давай, достар, біз не істейік, не істейік біз? Давай біз не, ай, блин, давай деп айта беремін, жанды ұқсап бар ғой. Давай, достар, біз енді қазір де айттым, жынды ұқсап, сенің дым көрмеген досың деп шайып кетсең да. Короче, достар, біз бүгін читеріміз шақырып жатыр, кет, читер. Достар, короче, мен бүгін аузым құрғап кетті ғой. Мен бүгін, короче, рейтинг ойнайтын боламын. Иә, достар, мен бұны негізі өзім, менің өзімнің ВК аккаунтымда ойнауым керек еді ранг отряд. Мен ол жерде көп түсіріп кеттім. Осы қасиетте рейтинг ойнау керек еді. Енді мен осы основной, основной деппін ғой. Короче, кеттік рейтингқа. Так, достар, енді мен енді, так, не айтсам болады екен, достар? Осы біз новый let's play бастаймыз ау, достар. Әйтпесе Free Fire деген, енді Free Fire'ды біз көп түсіріп кеттік, по идее. О, бізде торт бар екен, торт қояйық. Давай. Ой, дым түспеді. Алмаз керек, алмаз, алмаз. Е, тупой, алмаз, тупой. Гарена, ёпта, Гарена ала ма, не, боттарда білмейді екенмін ондайды мен. Еба, мынаны қараңдар, достар. Мына жаққа да, достар, мынандай ұратын бар, қолмен ұрасыңдар. Қазір 667 шығады бұдан, ұра берсеңіздер. Шықпады ғой. Қараңыздар, сіздерге көрсетемін. 667 шығады осы жерден. Шықпады, прикинь. Так. Достар, енді менің енді сіздерге менің енді даусым сапалы болмаса, менің сіздерге менің даусым ұнамаса, екіншіден, және де менің видеомның качествосы ұнамаса, анда, достар, немеге, достар, мен енді монтаждайтын программаны таппай жатырмын. Мысалы, CapCut, ой, CapCut деппін ғой. CapCut, достар, сосын мынау неғып кетпейді не жерден? Мынау кетпейді, достар. Ой, бля, мен кетті ғой. Айтпақ, достар, менде осындай доска бар. Айттым ғой бұны, иә, айттым ғой. Осындай доска өте керемет, достар, бұндай доска ешкімде жоқ деп айтсаң да. Так, мен енді пиктің осы жерден түсемін. Өйткені біз не кекіріп қойғансың ғой, видеоны құртып. Достар, енді мен енді бұл ойыннан енді профи деп айта алмаймын өзімді. Енді кішкене ойнап білемін, енді кішкене ойнап білем дегенде ойнап білемін, достар. Не айтып жатырмын мен, достар? Вообще мынадан кейін мені ешкім көрмепті деп десең, өтірік болып қалады ғой. Так, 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 бізге лут керек, лут керек. Мен адамдарды қазір, адамдарды өлтіргім келіп тұр. Давай, берші лут, мал, ешек, ешек, бер, давай. Так, біз кеттік енді адамдарды іздеуге. Қайдасыңдар, шығыңдар? Так, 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 аузың жабы, кетші. Так, кеттік. Адамдар бар ма екен? О, бізге юмп керек болады, юмп. Қаяқтан атып тұр, нахуй? Бергел, нахуй, мен бетіңе қараймын ғой, нахуй. Тұрма, нахуй. Еще патрон да жоқ қой. Так, ана жақта адам бар екен. Келіңдер, ей, келіңдер, ой, келіңдер. Ойбай, менде Free Fire қатып жатыр. Мен, ей, не, сен ғана адам өлтіре бересің ба, нахуй? Мен сен үшін зажимать еттім ғой. Енді бұл, енді, достар, енді бұл боттар. Так что өйтіп айтуға қажеті жоқ, боттар. Достар, осы боттарды кім управлять етеді екен, мен соны түсінбеймін бар ғой. Мә, бүйтіп атқарып істегім келе берді ше. Так, бізде екі, үш килл бізде. Так, аты, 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 мені зажим ғой, зажим. Қазір мына атамай салсың ше. М60 күшті ғой, бұдан табылған ше. Так, енді біз, мен енді қазір енді топыр аламын деген ойдамын. Енді топыр алмай видео қалай болады, достар? Білмедім енді. Так, біреу жарып тастамаса деп жатыр едім сразу. Бері, қашпашы, бот, бот, қашпашы, бля, оттяжкаңды бетіңе жабыстырам. Менен қашқан адамдар оны менен құтылмайды. Түсіндіңдер ме? Ал менен қашпаған адамдар, мен оларды өлтірмеймін десең бе? Достар, мен сөйлеп сөйлеп аузым ауырып отыр уже. А то вот түкірігім шығып жатыр ғой, нахуй, ёпта. Сіздер мен ойлап отқан шығарсыздар, мына қуама деп. Жоқ, достар, мен сіздерді қумаймын. Так, адам, о, адам. Е, мынау енді профи. А, жоқ, профи емес анау. Блин, секіріп автомат ұстаған, достар, кімге ұнайды? Сол маған жаз, жазып кетіңдер. Алты жынды ма анау? Алмай, алмай қашып бара жатқан ғой. Екі кім сегіз аған тупой, ол не керек, тупой екенсің ғой, братик. Тупой екенсің ғой сен, братик. Так, кеттік, ал енді адамдар іздейміз. О, бізде мына жақта как раз бар екен ғой, ремка. Бұл соны неғып қолданбаймыз? Мен өзім броня іздеп жүрмін жалпы. Так, АК аламыз, достар, АК жоқ, керек емес АК. Мен өзім негізі, мен негізі өзім қым сегіз ойнап білмеймін, ойнап білмеймін дегенде ойнап білемін, просто қатты ойнап білмеймін да. Қатты ойнап білемін деген, қатты ойнап білмеймін дегенде, ойна, енді қатты ойнай алмаймын деген сияқты мағына ғой. Так, адам, мынау ма адам? Давай, достар, мына мен отвести берейік салып. Енді, так. Еба кеткен ғой ташка. Неғып 244 кетпеді? Әбісі маған оны ұнамайды десін. Ёпта, аузым ауырып жатыр, достар. Ё-моё. Боқтайын десең, просто мен не істеймін да, мен адамды боқтағанда маған мені қарамай қалады да просто. Так, приколды айырамын ғой, достар, мені. Осыдан кейін мені ешкім көрмепті. Деп қуып кетіңдер, достар. Достар, короче, мен приколды айырамын. Если что, менен маған прикол айтып берші десеңіз, сразу беттеріңізге айтып беремін ғой, достар. Так что менен сұрай беріңіздер. Прикол мен шырқын айырамын, достар. Шырқын айырамын деген қалай кетті. Короче, достар, мен прикол не істеймін ғой, не өт жоқ, жоқ, болмайды, болмайды. Солай, солай. Короче, ештеңе айтпаймын, болды. Керек емес. Еба, осы маған бүйтіп артқа қарап істеген ұнайды ше. Бірақ мен оны жүгіруім істейді, мен мұны мен кнопканы ұстап жатырмын. Опять онша емес негізі. Иә, достар, давай сіздерге мен бір прикол айтып берейін да. Ішіп алған ташқаншы. Короче, ішіп алған ташқаншы. Мен шайыма деп өтпей қалды, өтпей қалды. Достар, сіздерге айтайын, мен ішіп алған жылан үйіне баспен кіріп, ол өтпей қалды, ол өтпей қалды. Короче, достар, жұмыртқашы, жұмыртқашы, білесіздер ме жұмыртқаны? Сол су ішеміз ба депті ғой. Ол да өтпей қалды ма? Мына жаққа мына адам қалай кірді? Так, бері кел маған. Бері кел. Бері кел. Так, достар, мен приколымды жалғастырайын, иә, достар. Короче, ішіп алған қоян келеді да, примерно ше. Сен осырасың ба депті ғой. Ол да өтпей қалды ма? Давай, анда басқасын айтамын. Короче, бүйтіпті ғой. Ішіп алған, ішіп алған, ішіп алған керек емес, так. Басқасын емес, ішіп алған деп айтпаймын. Короче, достар, ішіп алған сиыр да үйге бетпен кірген ғой. Ол да өтпей қалды ма? Так, енді басқасын айтайын. Ішіп алған, ішіп алған, так, ішіп алған бегемот ше. Сенің аузың сасық емес па деп. Ол да өтпей қалды ма? Сендерге не өтеді осы? Ё-моё, қаншама прикол айттым. Өтпейді ғой ешқайсысы. Өтпейді, өтпейді, кеттім мен. Ютуб тасын түсірмейінші. Керек емес ютубым. Тикток түсірмеймін ба деп қусаң да, қусаң да, қусаң да, қусаң да, қусаң да, қусаң да. Достар, сіздерге мен енді не істейін? Негізі мен сіздерге бір адам енді анау енді мен енді профи деп ойлаймын. Енді кім мен профи болмаса, мен анау енді анау мен анау мен өлтірмесем, мен точно фото бергелі. Мынаны түсіреміз, тас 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 түсіреміз. Ай, достар, мен ананы М40 мен өлтірейін, әпесе М40 менің. Блин, аузым ауырып жатыр сөйлеуге, ёпта. Маған бір дәрі беріңіздерші, достар, әпесе мен аузым жаман ауырып кетті. Достар, мен мына жақта екі профи ғой. Айташы, кетші. Қашып бара жатыр ғой анау. Осырақ кетті. Аузым секіріп тұрып осыраймыз. Так, бізге ПП-ның патрондары керек. ПП-ның патрондары ПП. Достар, ПП дегеннің өздеріңіз түсінесіздер ма? Зажги, дробашпен зажимать етпесін. Так что мен де зажимать етіп жатырмын. Просто мен ютубқа видео салып жатырмын да, сондықтан ютубқа зажим ойнаған керек емес. Еба, анау точно профи әкем. Точно профи анау. Менде стенка бар, хотя бы ше. Сонымен мен қорғанамын да. Ақтан стенка түсін. Ебать. А, мен минама түсті ғой біреу. Короче, достар, мен енді ана адамды іздеп жүрмін қазір. Ол адам қайда екенін енді білмеймін мен енді. Ана жақта сияқты, достар, по идее ше. А, ол дронды жетіп жатқан сияқты. Әне. Так. Эй, братан, салам алейкум. Эй, братан. Эй, братан. Эй, братан. Эй, братан. Эй, эй, братан. Бір оқпен өлтірмесің. Кімді атып тұрсың, братик? Анау қызды ма? Ол қыздың сен басына хедшот. Стенканы қанша жинаған, ебать. Еще гроза болған, жым, бізге қалдырмайсың ба? Так, мына маған осыны. Ай, блин, кетей. Кетей нахуй. Блин, осы ястребпен оттяжка бермеген. Да, енді бір рет берейік, давай, мен ана алдымнан қадап. Ей, неғып болды мынау? Так, бері кел. Мені ястребпен оттяжка, достар, ястребпен ойлаңыздар. Мен ястребпен ешқашан оттяжка бермеген. Болды. Короче, достар, мен шаршап кеттім бар ғой. Сөйлеп сөйлеп. Аузымнан түкіріктерім шығып жатыр да, того түкірік емес, сілекей шығып жатыр ғой вообще. Достар, тамақ ішіп отырған адамдар ренжімеңіздер, ана мына мені көрмей ақ қойыңыздар. Солай, достар, короче, деп сөйлемейсің ғой. Адам бар ма, адам бар ма? Ебать, мен, ей, бері келе. Мә, мә, зажим сен үшін. Оттяжка емес. Ай, қыз, ай, қыз, ай, қыз, ай, мерген ай, мерген ай, мерген ай. Достар, сіздерге мен өлең айтып берейін. Ол қандай өлең десеңіздер, ол сіздер мына өлеңді мені біле шығарсыздар. Бұл 2020-да хит болған өлең, ал мен айтамын. О, тоқта, мына жерде адам бар. Е, жарым. Бері келсей. Достар, айтамын, мына маған айтып жатыр, просто ше. Ал, айтамын, оның аты Д-дан келеді. Айтайын ба, достар? Девушка из Караганда, я сенмен қарағанда, на сенмен жүрем сол қыз, на ойлағандай. Өзім, достар, мен негізі мен өзім енді толықтай мен жаттаған жоқпын ол өлеңді. Солай, достар, мен енді оның басын ғана айта аламын. Девушка из Караганда, на я сенмен қарағанда, на сенмен жүрем мен қос. Ой, мен осы жерін жаттамадым. Ей, нахуй, бері келе. Сен пиздец шығарсың, нахуй, мен қашатын, блядь, ей. Мен оттяжка. Достар, сосын менде транспортқа скин бар. Қазір көрсетсем. Көрдіңіздер ма, достар, өте керемет, иә, достар. Міне, қараңыздар, скин бар. Е, бері келе. Мен сені іздеп жүрмін ғой бағанадан бері. Бері кел. Мә, зажим. Блин, осындай кезде оттяжка беретін кез ғой, неғып оттяжка бере алмаймыз осы біз? Так, мә, көздеп атпашы, көздеп атпашы, пожалуйста. Ал, бес, алты адам қалды ғой, бес адам қалды даже. Бес емес, Қожанасыр қалды. Ой, мә. Бізде давай, біз отырып сен қояйық та. Осы бот үшін отырып сен қояйық та. Эй, тупой, блядь. Ебался. Блин, не, ну. Бір отырып сен қоя алмадың ба, тупой, блин. Мә, бұл қандай персонаж десеңіздер, бұл Максим. Солай, достар. Короче, төрт адам қалды, достар. Біз сол адамдарды өлтірсек, рейтингіміз біздің көтеріліп келеді. Йоп, достар, мен же, ей, қуадым ана, достар, мен же ойнап ойнап шаршап кеттім. Осы бар, бар, тастау керек ау бізге, достар. Ди, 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 десең, десең, иә деп айтпаймын. Уже ауыз ауырып кетті уже. Так, кеттік ал. Неме, не адам өлген ғой, бізге қалдырмайсыңдар ма, ұлттар, не? Нейс. О, адам ана жерде. Ей, бері келе, бері келе, бері келе. Мә, өлтір, өлтір. Басына беклей шіклей десін. Алсайшы, алмайды осы телефонда қуат ше. Екі адам атысып жатыр, екі тақырлар атысып жатыр аяқта. Бергенсіңдер. Блин, өзімнің аккаунт есіме түсіп деп жылайтын адамды көріппеңдер. Так. Так, екіге қалдым, короче. Мен ол қайда екенін білемін, ол ана жақта. Ана жақта ма? Жоқ, ол жақта емес. Ол демек байда десін да. Қайда екен анау, ол қайда десін да. Қайда екен ана адам, ей? Белгілі адам, ей, адам, адам, адам. Достар, енді, короче, достар, мен осы жерден видеоны аяқтаймын. Так, адам бар ма екен, адам бар ма екен? Ана адам, походу, зонадан өлетін сияқты. Деймін, что-то иіс шығып жатыр, иіс шығып жатыр. Жұмақтың иісі шығып жатыр деп қосамын. Так. Белгілі адамдар, адамдар қайдасыңдар? Блин, ана адам қайда? Мен жүріп келдім ғой, достар. Мен бұған мен бүкіл лутын беремін, мә. Керек па, братан, бергеш, братан, братан. Енді мынаны алып қояйын, жыны ма? Алып қойдым оны, жыны ма анау? Братан, брателло, броня. Бір жоқ, броня керек бізге. Броня, броня ойнаймыз. Ана, ана, ана зор, қаяқ кетіп қалған, жыны, еще мен Тимур жоқ. Братан, бергеш, братан, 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 братан. Братан, братан, сен менің қасымсың ғой, де. Істемейтін. Тупой, қаша бермеш. Еще бергеш. Мені. Ей, мені, ей, бергеле. Ей, бергеш, бергеш, братала. Брателла. Сен жаныңды бер. Ебать, тышка. Ой, мынаны тастадың ма? Бергеші, зона уже жоқ. Бергеле, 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 бергеле. Достар. Бой, топ-1, топ-1, топ-1. Ойламаған жерден, достар, рейтингтен топ-1 алып кетті. Еще ол боттармен, прикинь. Ал мен бронза алып көтердім өзімнің рейтингімді. Қанша көтеріліп бұл? 193%-ға. Бой, рахмет, Карена. Рахмет, Карена. Енді басқа не айтамын енді, білмеймін ғой. Ой, ой, бастама жыны, анау қуады екен ғой. Так, біз енді бізге бір нәрсе беріп бет мына жақтан. Так. Ал, достар, біз, ой, ой, бля, осыдан кейін ФФ қалай түсіресің десең, а? Ал, достар, енді осы жерден видеоны аяқтайық, достар. Соңына да жетіп қалдық видеоны, достар. Банан шығаратын адамдар болса, соны білетін адамдар болса, менің аккаунтымды не шығарып беріңіздер, шығарып берсеңіздер, Алла разы болсын сіздерге. Ал сіздермен болған мен, мистер Қазақ. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Сау болыңыздар.